Братан, біттім мен, өлтіреді мен. Бля, Не бүлдірдің тағы? Кеше вечерге бардым ғой. Ы, Сосын бір қызбен бірдеңе істеп қойдым, братан. Сонымен? Маған звондап жатыр, екі қабат болып қалдым, ана мына деп. Чо, қазір көтіңді қысып жүретін заман ғой, иә. Көтіңді қысып жүрсең айтады. Е, біресе ішіп келесің, біресе мынау іштен шыққан кесір жылан құсап. Біттің әбден, абыройдың бәрін төгіп. Е, вообще сөйлегім келіп тұрған. Е, неменеге шулап кеттіңдер, е, сендер, е? Е, бір сағат демалып деп айттым ғой сендерге, немене шулап кеттің? Сен түріңе не болған, біреуді көтеріп қойған ұқсап, а? Сондай болып тұр ғой. Е, сондай болып тұр деген несі? Байқамай қалдым, папа. Бірдеңе. Е, не қарап жүрсің сен, е, ағасы болып қарамайсың ба кішкене? Болды енді, қоя бер, ештеңе қылмайды, кешеден жазған көреміз енді. Айтамын ғой бұған, папаша. Ей, өзім сияқты қанша екі қабат қылса да білдірмей жүрсе болады ғой, мен сияқты. Спокойно. Батя, мынау ғой. Сен екен ғой тәрбие беріп жүрген ағаң, е? Ура, таңертең басын. Қасаң, сен Домбырамның шегінде күттім, нелер ойлаған.